Assalamu alaikum, Atıfı telekanalının kadirli ıxlaspendleri, aziz zamanlaslar efirde sizge jene ömürünüzge paydalı bolgan psiholog benen Sawbet körsetuwi. Al studiyamızda bolsa özleriñizge tanıs, özleriñiz jaqsı bilgen, jaqsı tanıgan psikologlar Janibek Jumamuratov hemde Raya Kuandikovalar. Assalamu alaikum. Aleykum assalam. Assalamu alaikum. Al bizde kewulge kepiyatlar adettegidey jaqsı bul psikolog menen Sawbet körsetuwinde kepiyat tömen bolu hech qachan mümkün emes. Sebebi biz kepiyatımız tömen bolsa xalqqa hech narse ısına almaymız. Sol üçin bizlerge her daim pozitif. Demek bugün de tamaşa köylerge, ıxlaspendlerge paydalı bolgan qanday tema şeñberinde söhbetlesemiz. Endi bunu köp atanalar soradı da, sorau kılıp berip atırıp da. Perzentimizde kaysı kasipte tanılasa makul, ya bolmasa kanday kasiplerge jöneltirsek boladı degen soraular köp bolup atır. Tam usunuslar sol hakkında, aytuumuz hakkında usunus bolup atır. Yani jaslarda kasipke bağdarlo hakkında bugün aytıp ötemiz. Мақұл, демек, камалат жасына жетіп жатырған ата-аналар болса, болмаса сол жастардың өздері болатын болса, экран алдына шақырласып отыруыңызды сұраймыз. Бүгін әйне сізге керекті болған мәслихаттар ұсынылады. Ұлымалық бірінші туылатын сұрау, жастарды кәсіпке бағдарлағанда нелерге етібар беру керек? Ең бірінші нәубетте жастарды кәсіпке бағдарлау үшін сол жастың өзінен сұрау керек. Яғни һәм қызығушылықларын көріп шығу керек. Бұл жас неге қызығады, һәм қайсы кәсіпті алып кете алады. Соны ата-ана жас өзінің перзентімен ойласу керек. Мысалы, қайсы кәсіп ұнайды саған? Бұл кәсіпті таңдаудан мақсат не? Бұл кәсіп арқылы сен өзіңе қандай пайда алажақсың, һәм бұл кәсіпің арқылы сен халқымызға, адамларға, яғни жәмиетке қандай пайдаңды тигізесің. Міне, осы сұрауларды бірінші нәубетте перзенттің өзіне қойылу керек. Һәм перзент кәсіпті соған қарап, яғни өзінің қызығушылықтарына қарап таңдау керек. Енді бірақ қарап өзіміз көп көріп отырмыз, көп ата-аналар енді әлбетте бұл тәжірибелерімізден келіп шығып, сеансларымызға көп ондай уақиялар болады. Көп атана перзентінің өзінің қалеген кәсіпіне емес, атана өзінің қалеген кәсіпіне перзентін жөнелтіріп атырыпты. Және де табысына, кәсіптің қызығушылығына емес, одан түсетін дараматқа көп ұтылар қаратып атырыпты. Негізінде біз өзіміз таңлаған, өзімізге ұнаған кәсіпті таңлауымыз керек. Енді сіз айтып отырсыз, жастардың өзін сұрау керек деп отырсыз. Енді расын айтқанда, жастардың өзіне сұраған оқты жастардың өздерінде айта алмайтын сондай бір инсаллар болып отырды. Мысалы, қандай кәсіпке қызығасаң дейтін болса, қайдым мен не мен әскер болатын шығарман, солдат болатын шығарман деп сондай әңгімелерді айтатын. Жігітлерімізде бар. Қызлардың арасында да достасса керек, өзінің әттегі қайсы кәсіпке қызығатынын білмейтін инсандар. Бұл неден келіп шығады? Бұндай уақытта қандай жол тұту керек? Енді балаларды кәсіпке бағдарлауға келетін болсақ, келін бұны балалықтан басалсақ. Енді әрбір кішкентай уақытындағы бала 5 жасынан белгілі болады дейді ғой, болатыны. Енді себебі психологияда олам анықланған. Her bir кішкентай жас бала болашағын, яғни кішкентай уақытынан басылып, алдағы уақытларды сөйлеп жүреді. Мысалы үшін, мен үлкейген уақытында сорасаң, сорамасаң, кім боласаң десе, врач боламын, кім боласаң десе, солдат боламын, мүлеке ер балалардан, қыз балалардан сорасаң, мұғалім боламын, мысалы үшін да, оның кеуліндегі қалбы, яғни ашық болғаны үшін да, ол қызығатын іштегі таланты оның ядында болады. Яғни біздер кәсіпке бағдарлау дегенде бізлер әлемдегі қазір оның қабілеті қайсы кәсіпке туыр келетұғынлығын балалықтан басалсақ болады. Енді ата-аналар кішкентай балаларын кішкентай уақытында ол өзі қайсы кәсіпке қызығатығы хақында айтып жүреді. Сол айтып жүрген уақытында оларды біздер сол дөгіреклерге берсек, оның қабілетін және де ашамыз.
Bu yerde kasıpke bağdarlauda bizler paydağa qarap turup, hazır qaysı kasıpte qaysı nede qaysı nede aqsha köp, ya bolmasam qaysı nede sen özüngdi özüng bağalasaң, erten şaraq bolasaң deytugun bolsaq al jasamız. Mine bizde balalıktan baslaytugun bolsa, kişkentay uaqtından baslap ol balalardın qabiliyeti, qızğuşılığın aşsaq bolat. Misal üçin az bizde seanslarda körüp atırıpız, onu qanday da bir angliski nege bergen bir qızdı. Енді ол қыз ол затқа мұман қызықпайды деп атырды. Енді ол гимнастикаға қызығады екен. Енді гимнастикаға қызыққан уақытында ой ерлерге бір-екі мәрте апарып көрдім. Ой ерлерде алмайман деді, сүйегі қатып кеткен деді, тағы бір зат деді деп атырды, бірақ оны енді осы жерге келіп көргеннен кейін барып, сондай-сондай сенің қызығыңды сондай затқа таланты күшлі апарып көре бер еледі. Ол Bizlerde de mineki yogada hazır 60-70 yaşqa kelgen adamlar mineki sonday derecede özünün kabiliyetlerin aşıp atırıptı desek sondan kiyin barıp durup jağı anası ol kızdı gimnastikaga aparğan uaqtında qarap körgen yaq men alaman dep aytqan. Mineki sonday etip bizler kişkentay jas uaqtından baslap onun qızğuşılığına degen qabiliyetin aşuımız kerek hem sol dögereklerge bergen uaqtta onun alıp ketu alıp keta almaslığı bilinedi jas uaqtından baslap. Bizler ülkeyip ketken uaqtında bizler paydağa qarap ketetin bolsaq bizler al jasamız. Özü talant degen sözdü keling endi toğru däl toğru kelmese de qabiliyet dep alayık. Her bir insanın içinde qabiliyet boladı. Yani kandayda bir kasıpke bağdarlanğan. Meyli biri qosuq aytsın, meyli biri hesap kitapqa jaqsı boladı. Hem jaslardın özü ne qıların bilmey, qaysı kasıpti tañaların bilmey, arasın aytqanda ata-analar da сол мен шалғытып қойып отырма деймінді. Ха, балам, мынандай жұмыс істесең, астыңда мынандай машин болады. Мынандай жұмыс істесең, мына ұрақым айлығың болады. Мынандай жұмыс істесең, һәмме сені сыйлайды дегенде, мәністегі бағдарларды сәл қате беріп қойып отпа дедімді, айрым уақытлары. Сол себепті балалар әйне сол кәсіп таңдауға келген оқта, болмаса балалар демейік, жаслар дейік. 9-шы болмаса сол 10-11-ші класс уақытында ойланып қалады. Қайсы кәсіпке не қылу керек деп. Қазір Қытай мемлекетінде сондай сұрауынама өткеріпті, көшедегі сол көше сыпырып жүрген адамнан сұрапты, кәсібіңіз өзіңізге ұнай ма деп. Сонда сол адам айтыпты, маған неге ұнамайды? Мен адамдардың мына көшенің, қаланың тазалығына мен өзімнің үлесімді қосып отырмын. Мен осы көшенің абадалығына мен өзімнің үлесімді қосып отырмын. Не үшін маған кәсіп ұнамайды деген сондай жауап берген екен. Сол қазіргі жасларда, келін тікелей жаслардың өзіне мәслихат болсын, қайсы кәсіпті таңларын білмей тұрса, болмаса екі, ямаса үш кәсіпті бірдей ұнатып тұрса, ямаса сол екі, үш кәсіптің біреуінде менің келешегім бар деп ойланып тұрған уақытта, қандай жол тұту керек? Енді мынандай зат бар да, келешегі бар деп атырмыз ғой. Дұрыс келешекті ойлама деп айта алмаймыз, ойлау керек. Бірақ келешектен қорықпау керек. Міне азыр келешегі бар деп атырмыз. Келешекте не бар, не жақ, не жоқ, яғни қайсы кәсіп раважланып кететінін ешкім білмейді. Бірақ анық бір затты істесек болады, сол кәсіпті біз раважландыра аламыз. Яғни біз сол кәсіпті жақсы көрсек, біз раважландырамыз соны. Ал егер мына кәсіптің келешекте жаңағыдай несі бар, раважлануы бар, ал мына кәсіпте жоқ дейтін болсақ, бұл тек қана адамлардың пікіріменен таңланған болады да. Егер біз растан да сол кәсіпті ұнайтын болсақ, соны раважландыру бізге байланысты. Яғни айтқанда, кәсіптің келешегін, кәсіпті раважландыру бұл сол инсанның өзіне байланысты. Яғни инсан кәсібіне деген мұхаббаты болу керек. Яғни жақсы көру керек ол кәсіпті. Әне сол кәсіп раважланады. Ал егер жаңағыдай айттық қой ата-аналардың таңдауы Я болмаса басқалардың пікіріменен. Мысалы, міне апуайы нәрсе. Қазір ядыма түсіп отырды. Кімнің дұр баласы жақсы жетіскерлікке ерісіп, мысалы, врач болды дейік. Врач болды, һәм ол жақсы жетіскерлікке ерісті. Жақсы жетіскерлікке ерісгенде қандай жетіскерлікке ерісті? Көп уақыт өтпей машина алды. Һәм жақсы киініп жүрді. Бұны көрген сырттағы адамлар не дейді? Демек, врачта ақша болады екен. Егер біз врач болсақ, ақша болады екен. Дейді де, туырдан туырып, перзетіне сен врач боласың. Міне, бұл надұрыс.
ol врач болып акча тауды ма, бәлкім барсы басқа бизнесі бар шығар оның. Қосымша бір бизнесләр істейтін шығар. Ал оқып жүріп ол қосымша бизнесларды ауаждандырған болуы мүмкін, білмейміз ғой. Тап сол кәсіптен емес, басқа нәрседен ол жағдай дарамат тауып атқан болуы мүмкін. Соның үшін біз турдан туры кімнің дұр несіне қарап, яғни қайсы дұр кәсіпте өсіп атқан болса, турдан туры жаңағыдай мен де сондай боламын, яғни мен де перзентімді сондай қыламын деген бұл надұрыс болады. Жаңа алдын айтқанымыздай, бәрібір инсан мынау қалп дейді ғой, адамның ішкі дүниесі. Сол өзінің қалеуген, өзіне ұнаған кәсіпменен шұғылданса, әне сол инсан сол кәсіпті раважландыра алады. Расында да, ешбір инсан жақсы көріп істемесе, ешбір жұмысты раважландырмайды да, өзі де раважланбайды. Енді қазір жастарымыз сол өздері ата-анасы өздеріне қойып берсе де, сен қайсы кәсіпті ұнатасың, осы кәсіпті ұнатамын, мейлі соған оқи ғой балам деген уақытта да мақсатты қате қойып атқандай. Яғни кіргеннен кейін менің айлығым мынауырақым болу керек, мен мына айлығыма мен бала шағамды бағуым керек, мен осы айлығым менен машина алуым керек, үй алуым керек. Ал оннан кейін солардың ішінде бір налыну болады, мемлекеттің айлығы есепқа жетпейді деген. Сондай налыну болады. Не үшін олар өзі сүйген кәсіпті таңдайды, һәм не үшін өзі сүйген кәсіптен безеді олар? Райхан. Енді кішкентай уақытынан келіп, ата-аналар көбінен көп балаларды өзінің пайдасына қарата оны тәрбиелеп қояды да, мінекей бұл әзір сіздің сұрауыңызға жауап та. Себебі ол бала шағасын бағу керек, сол кәсіптен ақша тауып дегендей. Мінекей енді бұл жерде біздер оған қандай етіп жол жоба көрсетуіміз керек енді жасларға. Қазіргі жасларға біздер өзіңнің пайдаңды алуды һәм екінші тараптан әлемге сенің пайдаң тиюді үйретуіміз керек. Сен осы кәсіпте сен әлемге пайда келтіруің керек. Һәм оның есесіне мемлекет саған пул береді, һәм балашағыңды бағасаң деген уақытта мінекей бұл екі тарапты болады мінекей. Қазіргі көп жасларға тәрбие берілген өзінің пайдасы. Біздердегі адамдардың көпсінде қазір жасларда сондай түсінік бар да, түсінікті туры алу керек бұл жерде. Яғни біз мен ол айту керек, мен қазір оқуды бітірдім, 9-шы класс бітірдім, енді колледжге кіремін, одан кейін университетке кіремін, диплом алып болғаннан кейін қане менің талантым? Мен әлемге сол затымды көрсетейін, мен әлемге қандай пайдам тиеді? Мінекей сондай мәні де түсіндірілсе, бала оны жақсы ұғып алады. Яғни оның керекле екенін, әлемге керекле екенін қыс қылған уақытта ода жаңағыдай нелер болмайды мінекей. Біздерде тек ол түсініп, бірден бір жаңағыдай өзінің балашағасын сақлап, өзі өніп өсу хақында ойласа, ол жерде өсіп раважлануан болмайды ондай кәсіпте. Себебі түсінік тек өзінің пайдасы хақында кетіп атыр. Яқ, біздер екінші тарептен жаңағыдай үйреткен уақытта һәм әлемге өзін керекле қыс етеді, һәм өзінің балашағасын алдында масулиятлы қыс етеді да. Мінекей ол уақытта ол жерде өсуан болады, раважлануан болады. Біздер балаларға түсінікті сондай тәрбиелеме беруіміз керек. Яғни тек үлкейгенде бұл көп ақша табуда емес, әлемге өзінің керекле екен қабілетін ашып беруді үйретуіміз керек мінекей. Соның ішінде жасларға көбінен көп өзінің пайдасынан көре әлемге, яғни оның қабілеті керекілігін түсіндірген уақытта бұл екі тәрбиелеме раважлану болады. Қазіргі уақытта жасларымыз сол кәсіп таңдауға келгенде ұлы ма бір немқұрай болып отқанын көреміз. Яғни оқуға тапсырамын, кірсем көремін, аттым баттым көремін, болмаса сырт елге кетемін, болмаса құрылыста жұмыс істеймін, болмаса талап табылар, әйтеуір екі қолға бір талап табылар деген сондай түсінікпенен кәсіпке бағдарланып отқандар бар. Оларға қандай мәслихат берген болар едіңіз? Бірінші нәубетте, және бұл сол семьядағы, яғни шаңарақтағы уақияларда бұған байланысты. Перзент кішкентайында көп дәкке естісе, яғни сен қате қылдың, сен ондай қылдың, сен бұтырыста келі болмайсаң деген жаңағыдай дәккілер бере берсе перзентке. Әмде әр түрлі, әлбетте оны ата-ана өссін, раважлансын, өмірге деген жауапкершілігін, яғни өзінің
өмірінің жауапкершілігін қолына алсын деген мақсатте әр түрлі надрус, яғни сын пікірлер білдіреді да. Бұл перзентке кері тәсір етіп кетеді. Яғни, егер мен бұны азыр қатесін айтсам, егер мен бұны сондай-сондай қылып сын пікірлей берсем, бұл жауапкершілікті алып және де өседі деп ойлайды ата-ана. Бірақ бұл жаңағыдай кері тәсір етіп кетеді. Яғни, перзент бұның нәтижесінде өзіне деген сенімді жоғалтады. Жоғайтады, уже өзіне сенбейтін болады. Һәм қандайдыр бір нәрсеге қарар қабыл қылуға сескеніп тұрады. Не үшін? Себебі алдын бір нәрсе мәрте қарар қабыл қылды, һәм бұның есесіне ата-анасынан бағыр сезді. Һәм перзент һәр дайым сондай бағырсылар есіткенден кейін санасына сондай пікірді орналастырады. Яғни мен қарар қабыл қылып білмеймін. Я болмаса мен қателесуден қорқаман деген пікірлер орналасады, һәм нәтижеде ол қарар қабыл қылуға қорқады. Турдан туры ата-анасының өмірінің жауапкершілігін турдан туры ата-анасының қолына тапсырады. Сіз қайсы кәсіп десеңіз, мен сол кәсіпке барамын. Сіз қандай бол десеңіз, мен сондай боламын. Себебі алып дәкке естіп қорқып қалған болады.